Күн яхшы болсын, балы бізім телекараушылар. Бүгін мен сізді бізім Азбарда телевидениедің ВГТРК Карачаева Черкесиядың Қарашай Шеркеш телерадио компаниядың бөлігінде йолғамын. Бүгін бізім кеспілі байрамымыз телевидениедің саулай дүниялық күні. Ем бүгін мен сізге бізім құлықшылар ақында, бізім яшауымыз ақында, бізім телевидениенің өз көні, өрленуі ақында хабарлағым келеді. Соның үшін міні бүгінгі көрсетуімізді сосы Йолғыстан басылаймыз. Бізім республикадың тарихынды 5 мүлет тілерінде телекөрсетулер шығып басыланылы 2023 елді 30 ел толады. Әлі 60-шы елардан алып бізім мүлетлердің ямағат әмсаясат әрекетшілері бізім юртта яшайтан халқылардың туған тілерінде шығатан көрсетулер болса кендіп, ниетті юреклерінде сақлап, бұ мәселеді көп керек өтіргінір. Ама ол сорау республикамыз бүгінгі статусын алғанан соң 1993 елдің қаңтар айында шешілді. Бұ зат қайда йоғары мәнелі болғанын біз осы 30 елдің бойында сынадық. Бұ еллар бізге еңіл болмадылар, ама бірінші қуанышылар, бірінші еңулер бізді алдыға ұмтылмаға шақырдылар, яңы ізлеулерге дәурендірділер. Ноғай тілінде шығатан көрсетулерді бірінші болып ол заманда сұлыплары болған ұста радио журналистлері Бәтір Байысов, Алимұрза Матакаев жүргізділер. Соң Ленинград университетін етімісі бітіріп келген Алтынай Атуова бұл істі бардырды. Бірінші көрсетулер тура эфирде шығатан еділер, соң олар язылып басыладылар. Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы журналисті копиялардан бербетін оғай бөлікті башылап келген Рабиат Кокова сол бірінші еларды есіне түсіреді. Бірінші болып телевидениеде Алтынай Атуова штатта болған, ама о ясылығыман болып ба, ол өзін, оның тілегімен бірінші көрсетуді бізім икон журналистіміз Батыр, радиодың журналисті Батыр Байысов, ем оның қонағы болған белгілі язушы Суын Имамалиевич Капаев. О зат ақында, о тарихта қалған зат деп білемін, неге десе әлі суретке де алынған картішкесі Еркен Юрт ауылының музейінде, мектеп музейінде сақланылған, ем бізге де оның бір копиясын алмаға керек деп білемін мен. Әлбетте бірінші айларда қиын еді. Мен 1996 жыл, 95-96 жылдарда келдім. Алтынайды оның несін яратып, мына передачаларды жүргізді таң яратып, сыпаты келіскенімен оны орыс отделге көшірділер. Ноғай отделге мен келдім. Басында 20 дақиқа еді заманымыз. Неге болса да әдем санымен үлескен еділер, мүлетлердің санымен қарашайлар 45, шеркешілер 40, абазалар 30, ноғайлар 20. Мен о терісілікпен көтіре яңылыс деп, икон яңылыс деп сан айтаған едім, не десе, не бізім икон журналистлеріміз айтатаған еді, он қайдам ер алмады, үлеспе болады шуалыларымен, амыны ян азығын мүлет санына көрі қалай бөлмей болы әкен деп сейірте таныды. Көп еллар біз сүйт құлық еттік, ама міне Салих Хапчаев келді, ол баслады, онан міне Георгий Чекалов, ода со аз санлы абаза халқынан еді. Сонан соң бізім заманымызды икон еттілер, міне бүгін Аллаға шүкір 2 сәтке юқ заман біз эфирге шығамыз. Озған өмірдің 90-шы елдары бізім мәлеттің, ем республикада яшайтан басқа мәлетлерінің халқ өктімлігі көтерілуінің, өз тарихлерін, ем орынларын терен ізлеу, ем аңлау елдары боладылар. Соның үшін бізім бірінші көрсетулерімізді айтулы ноғай язушылары, ілмі құлықшылары, ямағат, ем саясат әрекетшілері қатнасқанлар. Очерклер етпебек сүйетәнел. Міне басылапқы заманда очерклер етсем, ама очерк еткенде де айлежіп, зивасып сөйле алмайтаным. Сол адем ақынан язар үшін маға басында сол адемді жүрегіме алмаға керек еді. Сол адемді сүймеге керек еді ма. Міне шынты сүйім, мен сүйіп, оның яшауымен яшап, оның қайғысын, оның сүйінішін янымнан өткерсем, тек сол заманда мен міне ару, игі күшлі очерк яза алатын едім. Маған ерлеріміз міне телевидениеде қылық еткен амалман мен Түркия бірінші кері барды ноғай телевидениесі 2004 жылда.
Қырымда болдық, о Қырымда да болмаған еріміз қалмады. Со, онда айтқанда да қалай хабар айтасын, онда да Ноғайды көтеріп білмей керек. Со заманда со міне Ноғай хан Қырымды қалай басып алғаны, оннан соң қайдай міне дүнияда болмаған сарайлар құрылғаны, ана бұрынғы нелеріміз, қабырлар, нелер, әлімлермен бек сүйеті әнім распаған. Міне бізім әлімтерге институты, сөйлеп не болса да сирек келедилер бізге, аз келедилер, ама міне баслапқы заманда олардың қатынасуымен бізім передачамыз дәрежесі икон еді. Басқалардыкына көре неге десе олар мына сондай терен, сондай мына қасындағы басқан білетілерді ютып білетан едилер. Сүйт сөйліп білетан еділер. Мен де ені соғырға қайым ұсамаға шалысып, олар маға бірекі кітапларына ер берсе, кеше соларды оқып шығып, күнді сценарийлер язып, ені сүйтіп қайдам кеспімге келдім Фарида. Рабиат Кокова, біз о балалықтан света деп айтамыз. Бек ясаден болып телевидениеге құлыққа келген. Ол зат сейір туыл не десе, оның атасы Баталбек Зитляужов, өзі көпилар бойынша Ленин Йолы соң Ноғай Дауысы газетінде құлық еткен, өзі зейінлі шайыр сатирик болған. Света Мілет школы интернатында оқитан заманда, ол 4-ші класстан алып, бізім Облайст радиосына келіп, балалар үшін шығатан, программаларда қатынасатан еді. Тен алдын, әлбетті міне арадемінде болымлығын кеплей таған, оның төгірінде адемлер бұр еште. Мен соның үшін мұны айып етпесеңіз бұғын ата-бабалар мақымды да еске алғым келеді. Менім солардан біраз бір юққан болса, соларын ұшқыны мен насыплімен деп санаймын. Менім атайым, Кокафларым беттен атайым, Султан Реджепович. Реджептің ұлы Султан Кокаф, ол бек оқымысладың болған. Оны мұна бұрынғы фольклорды яқшы білген, оның ерларын әлі мұны өзім белгілі әлім Ашым Сикалиев өзінің бұрынғы Ноғай ерлары деген кітабына язып алған. Мен ол затты көргенде, өзі икон болғанда ол затты көргенде бек сейірсіндім. Әлі менің оқытушым айтатан еді Райса Ибрагимова. Алдын дейді клубта кино әкеселер свет сөйіне тәнет дейді. Свет сенсі адамлар қалай өзін үргістейін білмейділер, нейтиклерін білмейділер. Со заманда дейді Султан Кокаф сахнаға шығып дейді. Со ерларды ерлап басласа, ана бұрынғы дестанларды айтып басласа, кино қарақларын дамытып, соны тыңлап кетті тәнет дейділер адамлар. О, бір яғы. Онан анам беттен деді Шекаф Амир Би, о да сондай бойы, сынлы, бек не, таза адем болған. Авайым десемді, ояқтан Нина Өзтұқымы Итляшова, Дышекова, оның мұна қонақ байлығына сейірді таным, адем сүйі танына. Оға мұны адем кесе, сымлайтпай шықпай таныды. Почтальон өзі пенсия алып кесе, мені оны авайым еш асын едірмей шығармай таныды үйінен. Оннан мұны менім екі атам бар деп мен сүйінемен айтамандайымда Славик Кокаф, Баталбек Зитляужов бұл мені асыраған ет ясынан алып. Оның авасы десеңізді Зитляужова Фаризат, о да сондай хаваржы, о да сондай яттан о неше ятлаулар, неше ертегілер, бұрынғы ертегілер, мұны сөйлемен Сүйін Қапаевтың кітапларын ашып оқып басласам, со ертегілерді мен авайымнан естікемен мұны біріншілей, о өзінің интерпретациясын берген әлбетте Сүйін Иса Қапаев. О да мені қойынна алып, кеше мен со ертегілерді тыңлап ұйықлап кетті таным. Әлбетте не созатлар, мен асыраған атам Баталбек Зитляужов ятқан ерген тілі болсын білесі, оды белгілі журналист болған, мен сомаға үлгі болған деп білемен, оның язғанлары, оның мұна блокнотлары, статьялар, мақалылар язатырған заманда мен көз алдында өткен озатлар. Емде шегер айты о заман біз мүйімізде мұна Ноғайдың интеллигенциясы, язушылар, әлімлер, бек көп келіп тұратан еді, олармын көп айқасатан едік. Сосы 30 елдің ішінде біз Ноғайлар яшайтан бәрі ерлерде болмаға шалысқамыз. Ставрополь крайының Нефтекум районында, Махачкалада озған Ноғай халқының маданият фестивальдерін, құрылтайларын, бірінші сабан тойларды, ділін байрамыларды көрсеткіміз.
ноғай телевидение керек деген хабар тез емкен яйлатан еді. Ар ерде де бізді хош көріп алып, елі елғатан еділер. Ресейде яшайтан ноғайларға барғанымыз аз деп, Қырымға да, Түркиеге де бізім журналистлер еткенлер. Күзді 2013 елда маға Түркиеден бізім айтулы ершіміз композитор Арсанбек Султанбеков асау тел соғып айтты Фарита мінім надай, икон амалама болайық. Түрк визион 2013 деген амаламада икон концертті сынауда мен сол концертті өзімнің домбыра ерімман басламаға керекпін деді. Қайтып етпей керек. О заманда бізде тысқыралғар камераман шықпа бек қиын еді. Соның үшін мен айланғыш еоларман Черкестен Владикавказға, Владикавказдан Стамбулға, Стамбулдан Анкараға, Анкарадан ескі шейірге еттім. Асауды со өзінің домбыра ерман бірінші кере түрк дүниясына заңыраған уақытын сол затты бізім естелікте қалдырма, бізім қараушыларға көрсетпе деп. Ем сонда Ескішейірде асау мен елғады, айтады, незат Фарида қайдады, операторың қайдады, камераң қайдады. Мен айтам, асау операторда ёқ, камерада ёқ. Незат пан мен келгемін, білесіме, ем міні мұнауын көрсетімін. Міні Россияды язылған бізім телерадиокомпаниядың бірінші заты, белгісі. Мен айтам, сосы белгімін келдім, ендігісі менім ісім. Мында құлық ететін телевизионшіклер тауып, оларға тілермін, олардың микрофоныма, өзімнің сосы микрофонын басын салып, маға сенмен интервью язба берерледіп. Оны қайтып етексін дейді. Олар сені кім тыңдайық, сен сөйліп те білмейсің. Мен айтам, асау, телевидениенің қолқышылары бір-бірімен әрдайымды бір тіл табар деймін. Ем сау болсынар, сол ескі шейір қаладың телевидениеде құлық ететін адамдары асау домбырады ерлағаннан соң мен оларға янасып, мен айтамын, бір тақиқа, екі тақиқа беріңіз тамаға, менім сосы микрофонымның басыман сіздің камераңызға язба. Ем айттылар, етейік берерміз, тек Арсланбек Султанбеков бізге де интервью берсін деді. Асау айтты, ашы берермін, не сөз. Соныман Түркиеде Түрк визион фестивалінде асаудың ерлағанын да, оныман интервьюді де язып, бізге көрсетуге олзат, яңы елдің алдында олзатты біз көрсеттік. Телевидениеге құлық етпе келген еоларымыз әр кіміміздікі де айрым, ама бір зат бізді дайымға еоқ еткен, бірлестірген. Ол ноғай халқымызға икон сүйім, мілет өзілігімізді сақлауға ұмтылыс, тілімізді өрлендіру ниеті болады. Телевидение мен яшауыма бек ерте келген. Мен әлде 3-4 ясында болғанда, бірінші телевизорды бізім ауылда менім абам, атамның аласы алған еді. Ем мен оларға барып, сол телевизорды көргенде, атам келеді мен артымнан. Мен айтам, папа, сен ма үйге телевизор алмасаң, мен үйге қайтпекпін. Ем сөйтіп, екінші күн папам тракторды қысқы заманда орта икон ауылға барып, ашқылақ деген ауылға сонан телевизор алып келген. Сонан соң ма телевизор деген аттаққанлар. Белкі бір яқтан бек көп сөйленді боларман, белкі сол телевизор есімен түспенді. Біраз икон болғанда 10-11 ясыларымда мен бізім орта телевидениеді қарап, сол адамдарға қарап, я бұл адамдар қайда ярасықлы құршақлар дейдіп өзімнің ішімнен ойланатан едім. Ем бізім орта каналымызда музыкальный киоск деген программа бар еді. Ем оны Элеонора Беляева деген бек ярасықлы, бек ақылы, беке ергістетан еді. Мен сол заманда сол Элеонора Беляеваға ұсасам екен деп ойыма келетан еді. Не десе оның сөйлеген сөзі, тұрған тұрмысы, сыпаты, оның ярасықлы шашлары, көзлері, тырнақлары менің көз әнімді
дайында тұрады ана еділер. Менім атам өзі бек тарихты сүйеті ана демед, бек оқытаға ана демед, көп зат білет аға ана демед. Ол сау яшауын, мені мен тілерге ауасылығымды көріп, кішкей заманда тілерге біраз қызықсын алатаным. Ол мен журналист еткісі келеді аған еді, Құмырады бар еді, озамында Ленинград, Ленинградқа мен сен сүрекпен деп, көп айтатан еді, язық ятқан ерген етілі болсын. Ама яшау сөйт түзілді. Мен басқа йол сайладым, о заманда ата-аналар сайлайтан елдер саға йолды, олар байлайтан елдер маслағат. Емкені де яшау йоллары бір заманларда мені бізім телерадиокомпанияге әкелді. Телерадиокомпанияде мен құлығы тұтағаным өзім Фарида 25 ел болақ тезден, 25 ел артта мен келгемен, менім іс елдасым Виталий Матакаев, Али Мұрза Матакаев бізім. Икон белгілі журналистымыз, ятқан ерген нәтілі осын, мен көп затқа үйреткен Фатима Гурлиева осын, Виталий Матакаев. Олар менің ел көрсетушілерім болынар, ем сосы елді маға ашқанлар деп айтпа болақ. Сосы елар бойынша бізге бек көп әдемлер ярдам еткенлер. Ең бастып телевидение ол онлаған әдемлерден түзілген ойымлы команды. Журналистлердің өзге бізімен видео операторлар, режиссерлар, ем сес режиссерлары, водителер, инженерлер, связь құлықшылары әрекеттейділер. Екіншілей ол сіз бізім теле қараушылар, бізім көрсетулерді белсінді қатнасқан әдемлер, ноғай ел мүлет мәдениет автономиядың елшілері, дін әрекетшілер, ноғай тіл ем әдебиет бойынша оқытушылар, спорт ем саниет ұсталары. Бізім әдебиеттің өктемі болған язушылар, шайырлер, саниет елдізлары, театрдың артистлері. Көплеген ершылардың өнершілік елларын біз балалықтан алып көрсеткіміз. Сөйлі болса олар мүлеттің саниетін өргі көтерелділер. 90-шы елларда ноғай халқы көтеріліп басылады. Со заманларда мен есімде, мен әші ясы етпеген балайым, озама 13-14 ясында үйкон хавар кеді, үйкон қуанышлы хавар кеді, ноғай ордасына 600 ел, едіге дестанына 600 ел деген хавар, ем оның байрамшылауы Қараноғайда Дағыстан Республикасында Озияқ деген хавар. Әлбетте со заманда мене ямағатшылық әрекетшілерді белсінде құлығы тұп басыладылар, бірлік түзілді, атамды со затларды үйде айтып, хаварлап тұратан, біз бар затты да білеті анық. Ем сол едігедің 600 жылығына бағысылаған амаламаға мені сол бала болып атам алып барды. Бек икон ескері болып менде үйремде қалған естелік болып. Не десең онда ол мен айттым, нау Сыраждин Батыров. Бала етіп мені бір икон бір әдемді етіп, сорман таныстырып, мені қыдыртып, есіңде тұрғысып балам деп, нау көтері бір тарихта қалған іс болақ деп, мені сол үшін менде міне буын буы шеді қайды суық күнге де қарамай, бір бек яман суық күн еді соғын шөлде. Менім есімде брикон ярқын естелік болып сол зат қалған. Әлбетте олар міне ұрлықлар еді, маға тасланған, азаздан бірерлеп тасланған ұрлықлар. Қай заманда да болсын бір өсіп, өзін емісілерін бермей керек бор еді. Мен сол халқымды сүйуіммен, халқым тарихын қызықсынуымен оқығамыз. Бек көп кітаплар үйде бар еді, о заманда біргесе кітапларда ясыртын оқылатын әділер үйтіп айтылмады, тиісілі туеді. Кенеде сол кітапларды атам қолынан алып мен оқып, омап жат хабар айтып, сөйтіп аз-аздан өстіп, мында келген заманда әлбетте озатлар мен бүйрегімде еді, мен халқымды бек сүйемін, он тарихымын бек қызықсынамын. Менің ақайым, нағаш ақасы, менің анамның ашым Имам Маземұлы Сикалиев көп зат еткен, он мында бек көп хабарласқанбыз, ол да бек икон хабарлар айтатан еді. Бізде құлық еткен әр журналистің өзінің әрекет жолы, құлық еткен әлдері ем амалары, сүйер темалары бар. Ама біз өз ісімізді бәр тармақларда да ұста болмаға тиісліміз. Епшілікте, ауыл хозяйство тармағында, медицинада, ем спортта, әлбетте, тарихте, мәдениетте, санятта өз қарасымыз, ем аңламымыз болмаға керек. Көпилардан бербетін бізім Ноғай бөліктің режиссері болып Людмила Мұқцы Ашыбукова құлық етеді. Өзінің журналистік елін ол аңылар ем бейулер көрсетулерден басылады. Бір 10 елар артта Ноғай тілінде білдіру бөлігі ашылғанда ол бізім соңғы хабарларды ергістеді. Еңізге яқшылық балы қараушылар эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпанияның Ноғай бөлігі. Береміз соңғы хабарларды.
Сөлі Люда кішке баласыман иді. Бізім бөлікке режиссер болып Мария Наташева келген. Бұ ақылы, зейінлі, ісіне мұқаят ұста режиссер бізім көрсетулерді эфирге әзірлейді. Оның ісі бек мәнелі ем яуаплы. Соның үшін ол ноғай тілдің сырларында білмей шалысады. Когда я бралась за эту работу, я думала, что я быстрее выучу язык. У меня были свои грандиозные планы освоить ногайский язык в кратчайшие сроки. Но, несмотря на то, что он не такой тяжелый, я его еще не освоила до конца, но это очень интересно, перерабатывать весь материал на ногайском языке. И в итоге знакомиться с обычаями, традициями соседних народов, с которыми мы живем очень много времени рядом и так мало знаем друг о друге. Вот что бы ты хотела пожелать и своим коллегам, и всем нашим телезрителям вот, во Всемирный день телевидения? Я бы хотела пожелать много хороших поводов, удачных съемок и классных передач. Бүгін телевидениедің саулай дүниялық күнінде бізім еуравылар ең бастып сізге аталғандар. Бағалы қараушылар, сонымен бізім ертеңгі көрсетуіміз соңына келді. Бізім телевидениедің күні ол бізім саулай халықтың, саулай қараушыларман ортақ байрамымыз. Не десең, сіз болмасаңыз бізім аяулы қараушыларымыз, біз де болмайықпыз. Сізбен тар байланыз, сізің қарағаныңыз, бізім көрсеткеніміз, ол бізім яшау, бізім келек алдыда болайық құлығымыз. Енді де етек көп-көп көрсетулеріміз. Бәріңізді, өзімді де, өзімнің іс коллегаларымды, сосы байрамман құтлаймын, сізді де құтлаймын. Алдыда тынышлық, денсаулық, тек игі хабарлар. Бәрімізге де ерайымын. Яқшылықпан қалыңыз. Көріскінші бізім тағы да бір телекөрсетулерімізді.